Нью-Йорк полициясы жантүршігерлік оқиғаны тергеп жатыр. Жергілікті тұрғын өзінің 3 жасар баласын 52 қабатты ғимараттың төбесінен итеріп жіберіп, соңынан өзі де секіріп кеткен. Әкесі оқиға орнында жан тапсырды, ал 100 метрлік биіктіктен құлаған бүлдіршін жедел жәрдем келген соң бірнеше минут өткенде өліп қалды. Сұмдық әрекетке барған 35 жастағы Дмитрий Канариков Украинаның Харьков қаласынан. Таяуда ол әйелімен ажырасып, соттың шешімі бойынша баланы анасына тапсыру керек болған. Және де әділет органдары Канариковқа олымен аптасына 3 сағат кездесуге ғана рұқсат берген.